Европалық одақ Грекияға 6 миллиард 700 миллион евро көлемінде жаңа несие бөлуге келісті. Бұл туралы Евроаймақтың қаржы министрлер кеңесі хабарлады. Келісімге қарағанда Евротоп бұл несиенің 5 миллиард 700 миллион евросын мемлекет қарызын өтеу үшін ақпан айында бөледі. Ал қалған бөлігі көктем айында беріледі. Жалпы бұл шетелдік несие берушілердің Грекияға қаржылай көмегі туралы үшінші бағдарламасы негізінде жүзеге асып отыр. 2015 жылы қабылданған шараның көлемі 86 миллиард евроны құрайды. Қаржы Европалық тұрақтылық жүйесі арқылы бөлінеді. Бірақ Афина оны алу үшін халықаралық несие берушілердің экономикалық талаптарын орындауы тиіс. Мақсат Грекияны экономикалық дағдарыстан шығарып, оның әлеуетін оңалту. Айта кету керек, халықаралық несие берушілердің алдыңғы екі бағдарламасы еш нәтиже берген жоқ. Грек билігі қалған үнемдеу шараларын тезірек қабылдау үшін бар күшін салады деп сенемін. Бірақ ол Еуротоптың ақпан айының 19 күнгі кездесуіне дейін жүзеге асуы тиіс.